Өте шыққан мектептегі өмір-ау, аңқылдаған, аңғал бала көңіл-ау. Көзімізге қимашасын үйірген, есте шығар соңғы соққан қоңырау. Сол бір кездер жүректе тұр қадалып, есейсекте білімінен нәр алып, гүл құшақтап, сол мектепке бардық та, мұң құшақтап, үйімізге тарадық. Ұстаз қалды артымызда қол бұлғап, біздер үшін екінші ана, ол қымбат, бәрімізді жақсы көріп қорғайтын, енді қайта келмейді ғой сол бір бақ. Әр минуттың келмес тіпті ұмытқың, естелікпен бойды бірақ жылыттым, ғашық жанның атын жазып қоятын, ғажап еді партасы да сыныптың. Біздер едік өз-өзіне сенетін, қандай сайыс өткізсе де жеңетін, ұлдар бәрі шалбарына қыр салып, қыздың бәрі бантик тағып келетін. Ең бастысы жүруші едік жарасып, бірге туған бауырлардай қарасып, үйге берген тапсырманы ұмытып, толтырдық-ау анкетаны таласып. Мектеп құшақ, ыстық бізге ол құшақ, есімізден кетпес әсем болды шақ. Сол бір сәттің таусыларын білмеппіз, ұстаздардың қолындағы бор құсап. Бірінші мектеп, киелі орда мекені, артқы толқын алдыңғыға ереді. Сол дәстүрмен болашаққа ұмтылған 21-дің жас ұрпағы келеді. Бар ғұмырын химияға арнаған, ол білмеген еш элемент қалмаған. Жұмабек ағай, сізге бізден мың алғыс, химияны ойға тоқып, үйретуден талмаған. Химия пәнін білген орасан зор талабы, әр қашанда ашық жарқын қабағы. Жұмабек ағайдың әрбір берген сабағы мәңгі есімізде қалады. Ұстаз аты ғажап едің сен неткен, табыс жолы алынбайды еш ертектен. Гүлжан апай математика пәнінен бала үшін еңбек еткен, тыншымастан тер төккен. Күміс апай өз пәніне қызықтырар, әр қашанда сабаққа асықтырар, келбеті білім нұрын шашып тұрар. Күміс апай тілімізді жаттықтырып, қазақтың бай тіліне ғашық қылған. Ұстаздар-ай, гүлдей болып жайқалған, жүздерінен шексіз мейір байқалған. Тәрбиеңмен тағлымыңа ризамыз, ұстаз болып үлгі болған майталман. Таусылса да мойымаймыз әлі біз, шырқалады әр кез достық әніміз. 10 жыл өтсін, 100 жыл өтсін арада, аман есен жолығайық бәріміз. Қоштасар жылғы ең қимас сәттерім, сағыныштарым көп менің, қақтырдың қанат қияға қырандай, ей менің мектебім. Сұр көйлек ақ пар туппенен келуші еді қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук жарасушы еді бәріміз. Сұр көйлек ақ пар туппенен келуші еді қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук жарасушы еді бәріміз. Бойжеткен қайда шашына ақ бантик жүрген тағынып, әке болсақ та әр үйде сендерді жүрмес сағынып. Бойжеткен қайда шашына ақ бантик жүрген тағынып, әке болсақ та